қарын асты безінің ішкі секреция қызметін Лангерганс аралшықтары жүзеге асырады. Оның альфа клеткаларынан глюкагон, бетта клеткаларынан инсулин гормоны бөлінеді. Ақпаратты жеңіл жаттау үшін альфа мен Г әрпінің бетта мен И әрпінен бұрын тұратындығын пайдалануға болады. Инсулин қандағы глюкоза молекулаларын клеткаларға енуіне мүмкіндік берсе, глюкагон бауырдағы гликогенді ыдыратып, глюкоза мөлшерін көбейтеді.